Мистериенс тобының әншісі Арман Қоңырбаев әрине біздің сұрауымызбен құрбысына сыйлық ретінде теледидар таңдауға Аша Матайды шақырған болатын. Ал бұл дүкенде Ашаны бар жан тәнімен сүйетін теледидар сатушы бар екенін Ашаның өзі әлі білмейді. Сонымен романтик сатушы Ашаға сезімін қалай білдіреді екен, Аша мен Арманның іс-әрекеті қандай болады екен, осының барлығын бірге тамашалайық. Қызықтаймыз. А что, почему вы не хотите большой? В комнате же классно большой. Ой. Паша. Паша. Пойдем. Осы сәтті негізі пайдалана отырып, мен сізге өзім ғашық сезімімді білдіргім келеді. Аша, мен осы сәтті көп армандап едім негізі екі жылдай. Бүгін болады деп ойламап едім мен де. Аллаға шүкір осы. Қобалжып кеттім мен кешіңізбен. Және көрген кезде әрін өзім ұстадым. Сіздің творчествоңызға 2 жылдай мән беріп, сізді бір көргеннен ғашық болып қалдым, Аша. Аша, қасындағы жүрген жігітіңіз, мен оны негізі күнде бар басқа клубтарда басқа қыздармен көрем. Шынын айтқанда, Аша, ол сізге мен махаббатымдай махаббат сыйлай алмайды. Қасындағы жүрген жігітіңіз негізі көп басқа қыздармен қыдырады. Мен оны ұлғида көрем. Басқа қыздарда басқа клубтармен ұлғида, біз достармен қыдырған кезде мен оны ұлғида көрем. Ты что, охренел, что ли? Да кончишь, брат. Все, успокойся, братан,
қоймаймын, өтірік айтпай қояйын, иә. Бірақ құдай сақтасын ондай жағдайлардан, себебі ең бастысы өзіңіздің жүректеріңізге сеніңіздер. Ал барғанда не істеймін деп ойладыңыз қазір? Барамда төбелесем деп ойладыңыз ба? Арманға жақтасып бірге екі дәу ақырайын. Екі секунд қасап ойладым. Екі секунд одан кейін жай шамаңызға қарасыз. Болмай деген арқаға телевизордан көріп едім. Мен арманның ішіне ешқандай күмән жоқ. Дәл осы қолдау операциясында қалған нәрсе ашашын мен де жан ашы деген арманға ана жерде тұра беріп ақырайып телевизорға қарап тұрған жоқ. Соңынан іздеп барып төбелесіп тырнағымен шаң жылауыз келіп тұрып қалған ана жігіттерді ұрып жатқан. Сондықтан бұл өте мақтанарлы дүние деп ойлаймын. Рахмет барлықтарыңызға, рахмет сіздерге, рахмет қымбатты достар, мен алдандым. Все, давай, теперь можно.